Эфирде Альмет хабарлары, студияда Гүлназ Гизатуллина, исәнмесез, бүгінгі тапшыруда. 150 000 квадрат метр тұрақ һәм яңа социаль объектлар район башқарма комитетында узған елның түзіліш сезонына нәтижелер ясалды һәм келешекке планнар белгіленді. Яңа лидер, яңа қараш районның яшьләр комитеті яңа лидер сайлады. Біреу генә түгел, бұл күнне алар дистәләгән иде, шәһәргә қыш бабайлар жиылып бәйрәм ясады. Ағымдағы елған енді кейіфпілен ояқ бастық шағар активының бірінші кенешмәсінде яңа елінің ұзын елларына нәтижелер ясалды. Әлметтің түрлі мейден шығында бүкіндерді жәмқысы 62 шара ұзып, 20 мүмінен артық әлметлі қам қолабыз қынағы тамаша қылды. Елінің бірінші кенешмәсінде бейрем шараларығына түгіл шағар службылары шенлігіде юғары бейеленді. Шахардаги яңа ел майданчыклары бәйрәм көннәрендә гөрләп торды. Тирә-якта тиңе булмаган заманча шугалакта көненә 2 меңләп кеше күңелләште. Яңа ел көнендә исә бәйрәм 8 меңгә якын кешене берләштергән. Полиция вәкилләренең уяулыгы белән барлык чараларда тыныч узган. Юлларда исә хилафлыклар күзәтелгән. Бәйрәмнәрдә килеп чыккан 40 юл транспорт һәлакәтендә 4 кеше зыян күргән, берсенең гомере өзелгән. Күчле кар яу юлчыларга да шын арттырган. Кала урамнарын шәһәр автомобиль юллары идарәсенең 286 техникасы чистарткан 9 мең кубометрдан артык кар түгелгән. С учетом вот сейчас погодных условий. Табигать шартларын исәпкә алып, һава температурасының үзгәреп торуы нәтиҗәсендә юлларда хәл торышының начараюы да бар. Шуңа да федераль, төбәк һәм шәһәр ишендәге юлларны һәр вакыт контрольдә тоту зарур. Региональных, внутригородских. Шахар активына яңа белгіләнген жетекшілерін де тәқдим еттілер. Свитсервис директоры вазифаларын башқарушы етіп, Элек Элмет Водоканал жәмғиятын жетекләген Раушан Хафисов белгіленді. Әлгі вазифада аны мұға қадар Ширмішен районы башқарма комитеті жетекшісі ұрын басары болып ішіләген Илнар Минхажев алыштырды. Татарстанда быйыл 2 миллионнан артык квадрат метр торак төзелергә тиеш. Бу хакта видеоконференция режимында Республика министрлар кабинетында булып узган киңәшмәдә хәбәр иттеләр. Әлмәт районында исә бусан 150 меңне тәшкил итә. Төзелеш өлкәсендә 2017 елга планлаштырылган эшләр тулысы белән башкарылган. Республика һәм федераль программаларда катнашу, шулай ук Татнефть компаниясының финанс ярдәме куелган максатларга ирешергә мөмкинлек биргән. Объекты строительство запланированные задачи в 2017 году все. 2017 елда барлык төзелеш объектлары куелган срокларда совка кертелде. Агымдагы елга 16 программа буенча планлаштырылган объектларда эшләр инде башлануы алдында. В настоящее время объекты готовы к началу работ и сегодня-завтра подрядчики приступят к работам. Узған ел әлмәт қойылған планы 97% қағына өтәуге ерішкен. Шол неспәттен узған елға күрсәткішілерін есепке алып, бұйыл тұрақ түзілшіне жетті қораштырала. 150 000 квадрат метр ұл республикада тұрақ совқа күрті күләмін бойынша үшінші күрсәткіш қойылған бұрышларына өтәрге керек. Мұннан тұш кеңешмеде юл урам шілтерлері ауыл қыжалығына қағылышлы мәселелерді текшірілді. Әлмәт зур юғалту кешірдім. Районның мақтаулы гражданыны, соғыш ветераны, партия һәм жәмәғәт эшлеклесе Васил Хөжәхмәтовның йөрәге тибүдән туктады. Легендар шәхсіне соңғы елға затырға хезмәттәшләре, дуслары, ұйышма предприятие вәкилләре, шәһәр һәм республика җитәкчелеге җыйылды. Васил Фатиховичның исеме Әлмәт тарихында алтын хәрефләр белән уйылған. 12 ел дәвамында район башқарма комитеты рәисе булып эшләп, Әлмәт үсешенә зур өлеш керткән. Аны һәр кем хөрмәт белән искә ала. Много трудовых наград, которые на его груди. Халыкка үз эшенә ватанга туры хезмәт итүен югары бүләкләрдә күрсәтеп тора. Мин үземне аның укучысы дип саныйм. Делу, району, государству и делал это весьма успешно. И преобразил город Альметьевск. Васил Фатихович җитәкчелек иткән елларда совка кертелгән объектлар әле дә тулы көченә эшли. Аның исеме Россиянең иң яхшы кешеләр китабына да кертелде. Васил Хөжәхмәтов 16 ел Әлмәт ветераннар советын җитәкләде. Аның тәҗрибәсен республикада да үрнәк итеп куйдылар. Очень много ветеранов. Ветераннар ойшмасы аша ул дистәләгән өлкән кешегә ярдәм күрсәтте. Үз эшенә җаваплы каравы белән хөрмәт казанган шәхес ул. Ушел наш капитан. Арабыздан біздің капитан кетті. Исән чакта ук ул үзенә яхшы гамәлләре белән һәйкәл калдырды. Әлмәт өчен бу зур югалту. Но он себе при жизни сотворил памятник, который будет жить в веках. Мы его будем помнить. Үз ватанының шын патриоты булган Васил Хөжәхмәтовның якты истәлеге әлмәтләр йөрәгендә мәңге сакланыр. Лидер булу дәрәҗәдә җаваплылык та Әлмәт районы оешма предприятиеларының яш лидерлары быелның беренче җыелышында яңа лидер сайлады.
Лидер бүгінгі яшлерінің ішітірге олар білен бір дұлқында болырға дейш. Узақ еллар яшлер комитетін жетекілеген Рамил Закиров нәшатылар білен шул хақта фикер алышты, башқарылған іштерге хисап тұтты. Вазифаға екі кандидатуры көрсетілді. Узек район хастаханасының яшлер комитеті рейсі Рустем Насреддинов хам яшлер проектында еш қатнашушы Алена Витлугина. Нәтижеде инкубтау жиып, Алена яшлер комитеті лидері етіп сойланды. Что касается вообще молодежной политики, я молодежь. Министр сеясетінде яңа кіші, жемағат ішлері білен бір ел шамасығына шығырленім. Әлігі вазифа менім үшін күтілмеген яңалы. Очень неожиданно, что я сегодня получаю такую должность. Яңа лидерінен дегурлер яулар, мұнысын вақыт көрсетір. Ешлер ісі шушы күннерді бірінші ішлікли кенешмеге жиылашақ. Исәпләрі түрлі проекетларыны текшіру, шулай оқ ешлер өзегін түсіклендіру мәселесі де қоралашақ. Әлмәтілерге бір юлы дистелеген қышбабайдан құтлау қабыл еті мүмкінлігі тұтырылды. Көркем традиция бойынша шахарда қышбабайлар парады ұзды. Яңа ел бейрәмінің тіпгер ойлары үлкенлеріні де балаларын да қобат көңілді ғажаплендірді. 120 қышбабай хам қарсылу Шамсынур паркында тамаша қылып, ойынлар ұйыштырды, концерт программысында қатнашты. Ауыл клублары қызметкерлері ұйыштырған әлігі бейрәм парады, әлмәтте бірнеше ел реттен ұздырыла. Яңа ел мұқшизаларға бой, ойрушаны балалар күтіп ала. Біз әлмәтілерге бейрәм ұйыштыруға тіледік. Яңа ел бит, келешекте яқты үміт бөлек ете. Жителям вот этого прекрасного парка Шамсынур. Қышбабайлар тамашасы балаларға ғана түгел, үлкенлерге де юғары кейіф, ұнытылмас бейрем мезгілләрі үлешті. Әлмәт үлкенлері шаңғы таяқларын Скандинавия таяқларына алыштырды. Темір аяқлар шаңғы күплер үшін үткенлерде қалса да, нықлы адымдар білен қаракет ету һәр кімге жеңіл берілі. Шушы күннерде алар масса көлем марафонға жиылды. Скандинавия юрышын үзі түшілер орасында Ғалиопа Вәлиева ең үлкені. 81 яшта болуына қорамастан, ұл спортқа қар вақыт таба. Пешком приходится. Жеу еш жүріге тұры келе, шынки мен соғыш ветеранларының үйлеріне барып халлерін білен. Скандинавия таяқлары білен Совет урамында Комсомол паркында ерейм. По улице Советской есть у нас парк, Комсомольский назывался, так? Там как раз есть и дорожка, и я часто там хожу. Әлмәтті Скандинавия юрыши ұзған елінің февральді өсіш ала башлады. Өзлерінің инструкторлары да бар. Роберт Степанов әлігі фитнес білен 3 жыл шығырләне. Марафон барышында үлкенлер шахар паркы бойынша километрдан ортық ора ұзды. 15 минут ішінде финишқа келіп жетушілерді көзетілді. Хам спорт яңалықлары. Әлмәт спортшылар ярышларда жеңулер яулауын дәвам итә. Урысуда грек-рим күреше буенча Ютазы районы башлығы призына болып узган республика турнирынан безнекеләр призлы урыннар белән кайтты. Олимпия резервындагы мәктәпнең грек-рим күреше бүлегендә шөгыльләнүчеләр 1 алтын, 2 бронза медаль алуга иреште. Бүгенгә менә шулар, төгәл бер атнадан соң очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.